Ал Актоо қаласында егеу құйрықтары қаптады. Кеміргіштердің соңғы жылдары көбейгені сонша теңіз жағалауын жаулап алған тұрғындар үй ішіндегі және жағалаудағы атшалмандарды әлеуметтік желіге жарыса жариялап жатыр. Ал жауаптылар әзірге әрекетсіз секілді. Кейбір деректерге сәйкес облыс орталығында 10 жылдан бері ұсақ және ірі жәндіктерді залалсыздандыру жүргізілмеген. Ал енді тым кеш емес пе? Туристер аса қызығатын Ақтау қаласы зиянды жәндіктерден қашан тазарат? Мәселенің мән-жайын Нұрлан Қуанышбай айтып береді. Әдетте қала тұрғындары кешқұрым теңіз жағалауына келіп тамаша көріністі бейнеге түсіріп әлеуметтік желіге жүктейтін. Алайда соңғы кезде көрініс мүлдем өзгерді. Өйткені теңіз жағалауында егеу құйрықтар қаптады. Күні-түні емін-еркін жүрген тышқан текті жәндіктер халықтың мазасын қашырып отыр. Тіпті мен тұрғанымда тастың астында дәл қазір бірнеше егеу құйрық бар. Тең жағы пастайын келем таңертең кешке балаларыммен осылай қыдырып. Но келген жағдайда бұл жерде отыру невозможно. Үлкен-үлкен кресалар жүрет. Айтарым мына жердегі нелерді алса, жан-жақтан адамдар келеді мысалы, мен де қонақтарым келеді Алматыдан да. Ұят просто көрсетуге мына жерде пастайын кейде тең жағды кофе ішуге дейтін невозможно. Я отыра алмайсың, ар жақтан, маньяктан шығып кетеді. Қасынан жүгіріп кетеді бірін. Невозможно бірін. Болмайды. Кішкентай балалар бар. О, не ғой? Арам ғой. Жоқ қылсын мынаны нетіп. Енді оласа, байқасын ана теңізге нетпесін. О, түспесін теңізге. Зиянды жәндіктер жағалауды да жаулап алды. Олардың көбейгені сонша көп қабатты тұрғын үйде де толып жүр. Мына бейнеде анық көрініп тұр. Ал мұның басты себебі тазалықтың болмауы. Санитар эпидемиологтар мұның арты түрлі ауруға апару мүмкін дейді. Но уже прям такая пиковая ситуация, когда реально это нужно делать. Қаланы ұсақ және ірі жәндіктерден улайтын уақыт келді. Жалпы мұндай шаралар жыл сайын атқарылуы тиіс. Бірақ менің білуімше 10 жылдан бері оған ешкім бас ауыртпаған секілді. Егеу құйрықтар тез көбейеді. Сондай-ақ олар түрлі аурудың тасымалдаушысы. Тіпті оба дертіне шалдығу қаупі бар. Сондықтан халықтың денсаулығын ойласақ, тезірек қаражат бөліп, шұғыл шаралар қабылдауға жет. Қаланы түрлі жәндіктерден залалсыздандыру жұмыстары соңғы жылдары жүргізілмесе де, жергілікті әкімдік егеу құйрықтар көбейгенінен беймәлім болып шықты. Кешегі әлеуметтік желіде таралған ақпараттан соң ғана залалсыздандыру аумағын жоспарлау басталған. Ең қызығы оған қала тұрғындары кінәлі екен. Тек осы жағы роликте шыққан видеоға сәйкес қазір анықтап қараудамыз. Жалпы бұл мәселе енді қала тұрғындарының заңсыз қоқыс тастауында, жаңағы арнайы орынға емес, арнайы контейнерге емес, контейнердің айналасына тастауында, бұл арғы жағында осы қоқыстан шығатын жануарлар ғой барлығы да. Ал жаңадан бой көтеретін нысанның астына қоқыс төсеп, артынша құм шашса, онда ол сүтқоректілерге ін қазып жайылуға таптырмас мекен. Жуырда премьер-министрдің өзі келіп, осы аймақтағы туризмді дамыту туралы үлкен жиынға қатысып, сөз сөйлеген еді. Сондықтан туризмді дамытуға, мәдениетіміз бен дәстүрімізді насихаттауға үлкен мән береміз. Біздің мақсатымыз әрбір қонаққа барынша қолайлы жағдай жасау. Қаланы қаптаған кеміргіштер туристердің де көзіне түсері анық. Тезірек шара қолданбаса, келген қонақ кәсіпкерден алған әсерін емес, қаптаған егеу құйрықты мәңгі есте сақтап кетері анық. Нұрлан Қуанышбай, Мұхаммед Чатқан, Маңғыстау облысы, Атамекен Бизнес.